Mana қазір біз мына юбкасын тігеміз. Юбкада менде осы бір-ақ жері, міне осы жері. Осы жерді қазір тігіп аламын. Міне енді ашып, мен майда складка жасайын дейді. Міне осылай складка жасау арқылы айландырып тігіп көремін. Шірік машинадан мінекей былай складка істеп алдым айландырып. Бұл мынаған шақ келді, міне беліне. Мінекей. Енді біз сразу етегін қайтарып аламыз бұның. Мына көйлектің етегін қайтарып біттім. Мына белі де тігілді. Осылай сборкаланып. Міне етегін біз даярлап алдық. Енді жеңін тігеміз. Оны бүктеп қойып қоямыз. Қазір енді жең тіге бастаймыз. Жеңді белевой шоппан тігеміз. Көмкеріп алып, шашағы шықпайтындай етіп тіге саламыз. Өйткені менің матам өте жұқа мата. Мінекей, көрсеңіз, міне 5 мм-дей былай бүктеп, осылай тігіп шығамыз. Мінекей, тігіп шыққаннан кейін біз енді жоғарғы жағын мына жерден 10 см-ден тастап, айландырып тігіп шығамыз. Ол сборка істеу үшін, жеңнің пышный болып тұру үшін, мінекей, келесінде тура солай тігіп шығамыз. Енді біз жеңнің ұшын зигзагтаймыз, мелкий зигзагпен. Ол үшін осылай бүктеп аламыз. Бүктеп, енді мен ана үлкен ірі зигзагқа қойдым, бірақ арасын майдалап алдым. Сөйтіп, осылай тоқып шығамыз. Өйткені шашағы шықпау үшін, кейін біз резинка салғанда әдемі болып көрініп тұру үшін. Мінекей, енді біз бұлай қойып, мынандай резинка саламыз. Бұл маскының резинкалары, жіңішке. Мына жерге қоямын. Мына резинканы тартып тұрып, бұны тігіп шығамын. Мен тартып тұрып, мынаны немді жеңді итеріп отырамын.
Міне тігіп шықты. Бүйтіп қарасақ әдемі шықты мінекей. Міне ішінде мынанша артылды. Біз бұны мынерден байлай саламыз. Ашылып кетпеу үшін. Енді мына жағын сборкалаймыз. Жеңді даярлап қоюымыз керек. Міне көрсеңіз, осындай әдемі жең шықты. Мінекей. Үстіп екі жеңінде даярлап аламыз. Мінекей екі жеңі де бітті. Андай. Мінекей. Міне етегі бітірдік. Жеңі бітті. Ремені қайтарамыз бүйтіп. Міне қайтарып алдық. Осылай екі ременді де дайындап аламыз. Мінекей мына кескен жерге былай ремен тігіп дайындап алдық. Мынандай қылып. Енді мына арқасында тігіп қойдым. Міне былай қылып, мынанша ашық қойып. Енді осыны былай төсеп, қазір мына жағын 1 сантиметр иығын былай айландырып тігіп шығамыз. Осындай дәрежеге жеткеніне өте қуаныштымын. Мінекей осылай тігіп шықтым. Қазір бұны зигзагдаймыз, өйткені шашағы жалбырап кетіп тұр. Енді мына мойнына касабекасын тігеміз. Касабеканы кесіп дайындап алғанбыз. Мінекей, мынаны бүктеп, мынаны да осылай қойып қоямыз. Қойып, қазір үш жерден тігіп шығамын. Касабеканы қатты тартып тұрамыз.
пособияларды қалай тігуінде ютубқа салып қойған. Ютубтан көрулеріңізге болады қалай тігілетіндігін. Мына соңын мына жерде бүйтіп қайтарып аламыз да, мынаны осылай тігіп шығамыз қазір. Міне көрсеңіздер, осылай тігіп шықтым. Енді міне мына аяғында былай қайтарылып тұр. Енді біз мына жерді қырып тастайық. Міне мынаны былай бүктеп, енді мұқият қарасаңыздар, мынаны және бүктеп, тағы да былай бүктеп, мінекей енді осы оң жағынан әзір тігіп шығамыз. Мінекей бүктеп, қолмен көктеп алсаңыздар да болады. Бүктесем ашынан тігіп алсаңыздар тігулеріңізге де болады. Енді ішіне қарай қайтарып отырып, осылай тігіп шығамыз. Мінекей мынаны біз не үшін істедік? Бұл жерден біз түймені ілетін ілік жасаймыз. Оны бүйтіп қойып, біраз жерге шейін тігіп шығамыз осылай. Мінекей тігіп алдық. Қазір көрсетемін бұны қалай жасауды. Бұл түйменің несін бір бүктейсіз, және былай бір бүктесеңіз, мінекей осындай түймен қадайтын ілгегі болды. Енді мынаның үстінен машинамен ары бері жүгіре саламыз. Атазыларын шашар жаман шығады екен. Кесіп тастадым. Қазір көрсетемін. Жерінде жіптерін қырып тастайын. Мені көрсеңіз, арқасы осылай. Түйме қадалына мынаны ашып үтіктей саламыз. Алдыңғы жағы міне мынандай әдемі болып тұр. Мына шашақтардың бәрін кесіп реттеп қоямыз. Астары да әдемі тұру керек. Қазір оң қаратып көрсетейін. Мінекей оң жағы. Біз қазір мына жерлерін бәрін үтіктеп аламыз. Мінекей біз жағасын тігіп болдық. Енді бұны теріс айландырып үтіктеп алдық әдемелеп. Енді мына жеңдерін осы жерге салып көреміз. Мінекей бүйтіп айландырған кезде бізде жеңіміз тура келіп тұр. Міне мұқият қарасаңыз, сәл-сәл мына жерде артық болып тұр. Мен осы артығын бүйтіп алып тастаймын. Мына бетінде, мына шеттен де тура солай артық. Мінекей мына жерде мен кесіп қойғам алдым. Кішкентай мынандай белгі беріп, мінекей мынау болып тұр. Белгі мына жерге, мынау жең оң тұрады, кофта теріс тұру керек. Міне осы жерге қол жеңді салып, мына төбедегі тігіспенен қойып, мына жерге мінекей былай қойып, мына шоқпанан шоқты келтіріп аламыз. Мінекей енді қазір осы жерді айландырып тігіп шығамыз. Міне 1 сантиметрден болу керек бұл тігіспен. Мына жерде қырқылғаны бар, бізде 3 бұрыш, сол мынаған келу керек. Міне келіп тұр біздікі әдемі болып. Складкаларын, сборкаларын әдемілеп реттеп аламыз. Мына тігісінде өзінің жатысына қоямыз, жаңа үтіктеген.
қарап тұрсақ өте әдемі келді. Кішкентай балдардың қолдары икемсіз, бізге мына араларына қоюымыз все равно тігуге болады. Тігіп шықтық. Қазір оң жағынан көреміз қалай шыққанын. Міне көрсеңіз, осындай пушистый қол шықты. Қол деп жең шықты, міне. Пушистый әдемі болып тұр. Міне жеңі. Мына тігіс тастаймыз, сборкалаған. Енді келесі жеңін тігеміз. Мінекей мен айландырып, юбкасын бүйтіп тігіп алдым. Зигзагтап та қойдым. Енді біз мына шашақтарын қырқып, бәрін реттеп алып аламыз бірінші. Мінекей деп. Астары да әдемі тұру керек. Аберлок болса тіптен жақсы. Менде аберлок та бар, бірақ мен зигзагтап қоя салдым. Мінекей көрсеңіздер, осындай әдемі көйлек шықты. Қазір мына етегін тігісінде үтіктеп жіберемін. Мына белдікпенен арт жағына байлай салады.